Ассалаумағалейкум, қадірменді көрермендер. ТДК 42 телеарнасының тікелей эфирінде кешкі жаңалықтар топтамасы. Жаңалық тізгіншілері Ершат Жаскелемұлы. Және Эльмира Амангелдіқызы. Алдымен басты тақырыптарға кезек берейік. Сайлау алдын науқаны енді қыза түсті. Бүгін додаға түсіп жатырған әр партия өкілдері бетпе-бет кездесіп, шарсы сөзге қатысып, пікір таластырды. Батыс Қазақстан облысынан депутаттыққа түсіп жатқан Ақжол Қазақстан демократиялық партиясының мүшелері аймағымызға қарасты Шыңғырлау және Теректі аудандары сайлаушылармен кездесулер өткізді. Кеше кешкілік ауа райының қолайсыздығынан шаһарымыздың бірқатар аудандары электр жарығынан ажырады. Қазір апаттарды қалыпқа келтіру жұмыстары жүргізілуде. Сайлау алды науқан қызы түсуде. Әр саяси партия өз сайлаушысына сенімді түрде уәде беріп, ел экономикасының дамуына ерен үлес қосатынына жарыса айтуда. Бүгін парламент мәжіліс депутаттығына таласып жатқан қазақстандық саяси партиялар бетпе-бет кездесті. Сайлау алды пікір сайысты әр партия өкілі өз уәдесін ұстанымын тағы бір еске салды. Пікір таласқа әр партиядан бір өкілден қатысты. Пікір сайыс үшін белгіленген эфир уақыты 90 минут болды. Пікір сайыс үшінші раундта өрбіп, онда алғашқы бөлімде әлемдік экономиканың нақтылығы, проблемалар мен перспективалар тақырыбында саяси партия өкілдері сөз сөйледі. Екінші раундта саяси пікірсайысқа қатысушылар қазіргі жағдайдағы инфрақұрылым, көлік, логистикада ойларын таратты. Соңғы раундта пікірсайысқа қатысушы партиялардың өкілдері өз сайлаушыларына үндеу арнауына мүмкіндік берілген болатын. Әр партия өкілі өз пікірін 2 минуттың ішінде айтып жеткізуге тырысты. Саяси партиялардың текетіресінен толығырақ тілшіміз Әселім Әбілдинова баяндайды. Қазмедианың алаңында ұйымдастырылған саяси партиялардың пікір сайысында журналистер үшін жағдай жасалмаған. Барған бетте ғимаратқа кіру қиындық туғызса, кейін пікір сайыс барысын емін еркін бейнетаспаға түсіру мүмкін болмады. Нәтижесінде түсірілімнің сапасында ақау бар. Ал орталық сайлау комиссиясының баспасөз қызметі болса, пікір сайыстың толық нұсқасын тек кешке қарай ғана таратамыз дейді. Оның өзі басты мемлекеттік арналардан көрсетілген соң. Бір айға жуық ел назарында сайлау науқанының ең өзекті тұсы бүгін болды. Еліміздегі саяси партиялардың өкілдері бетпе-бет кездесіп, бір алаңда өз пікірлерін, ұстанымдарын, таудай уәделерін жарыса айтып пікір таласты. Алғашқы болып сөз бастаған билік партиясының өкілі еліміздің барлық өңірлерінде сауда инвестициялық орталықтар құрылатынын айтты. Еліміздің инфрақұрылымына нұрлы жол бағдарламасы аясында 8 триллион теңгеден астам қаржы жұмсалады. Бұл әрине қыруар қаржы. Осы қаржыны біз тиімді жаратуымыз қажет. Еліміздің барлық өңірлерінде кешенді түрде жұмыс жасайтын сауда инвестициялық орталықтары құруды жоспарлап отырмыз. Ал бизнес қамын ойлап жүретін ақжолдықтар еліміздің көліктік логистикалық әлеуетін толық жүзеге асыруға кедергі мәселелерді атады. Азат Перуашевтың айтуынша, бізде транзиттік жүктер апталап тәуліктеп шекарада жататын болса, онда дәл бүгінгідей жүктердің бәрі елімізді айналып өтеді деді. Бізге транзиттік жүктерді 2-3 минуттың ішінде рәсімде өткізетін кеден қажет. Сондай-ақ ол авто және темір жолды халықаралық стандарттарға сәйкестендіру үшін техникалық реттеу мәселесінде қайта қарау қажет. Ол үшін бұл бағыттың барлығында сыбайлас жемқорлықты толық жою қажет деді партия серкесі. Осы орайда ақжолдықтар өз таңдауына сенімді бол деген пікірін жеткізді. Құрметті қазақстандықтар, Ақжол партиясы 4 жыл бойы парламентте өз пікірін ешкімнен қысылмай, ішінен қорықпай, ақты ақ деп, қараны қара деп істеп келеді. Егер сіздердің ойларыңызды, сіздердің ұстанымдарыңызды айтатын, сөзден таймайтын, ашық, анық жеткізетін депутаттар керек болса, бұл депутаттар Ақжол партиясының тізімінде. Жалпыұлттық социал-демократтар партиясының өкілі Зәуреш Батталова жерге жеке меншікті алып тастау қажет деген пікірін білдірді. Осы орайда партия жемқорлықты жойып, білім беру мен денсаулық сақтау саласында тегін қылуды ұсынды. Бізде ақша бар ғой, ақшаны жұмсайды ғой, бірақ ақшаны жейді ғой. Сондықтан ең бірінші коррупциямен күрес, коррупцияны тоқтатып, білім саласына, денсаулық сақтау саласына бөлінген ақшаны нақты пайдалану. Соны нақты пайдаланса, біз уже қаншама мәселені шешуші едік. Екіншісі, бүгінгі күнді біздің ұлттық қордың ақшаларын бәрін көрінген жобаларға жұмсамай, нақты халықтың біліміне, халықтың денсаулығына жұмсау керек. Ал қызылдардың ұстанымына келсе, коммунист Косырев кеңес дәуірінде мемлекеттік жоспарды қайтаруды ұсынды. Біз ел экономикасын дамытуда коммунистік бағытты ұстанамыз. Әрбір адамды еңбекпен қамту, бағаны тұрақтандыру, социалистік жоспарлауға қайта оралу, сенімді инфрақұрылымды дамыту.
Ауылдықтар болса азық-түлік қауіпсіздігін қамтуды ұсынады. Бүгінде ауылдық жолдардың 37% қайта жөндеуді қажет етеді. Тек ауыл инфрақұрылымын дамытып қана ел экономикасының өрлеуіне мүмкіндік туады, дейді ауыл партиясының өкілі. Ол еліміздің азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Азық-түлік қауіпсіздігі дегеніміз ол ауылды дамыту және ауыл шаруашылығын дамыту болып саналады. Алтыншы болып бірлік партиясы шықты. Партия жасыл экономиканы дамытудың өзектігін алға тартты. Бұл қоршаған ортаны қорғауда үлкен рөл ойнар еді, дейді партия өкілі. Табиғаттың ресурстарын тиімді пайдалану, өндірістің экологияға көңіл бөлуін қамту, экологиялық мәдениетті көтеру қажет. Осылайша саяси партиялар өздеріне бөлінген уақытты пайдаланып қалды. Халықтың таңдауынан үмітті партиялардың тағдыры енді 20 наурызда өтетін парламент мәжілісі депутаттығына сайлауда шешілмек. Әсел Мәбілденова, Ғайзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Еңбек етер кез келді. Бұл Ақжол Қазақстан демократиялық партиясының ұраны. Осылай деп ұрандап, еңбек етуге құлшынып отырған партия өкілдері сайлауалды бағдарламасымен теректі Шыңғырлау аудандарының халқын таныстырып шықты. Партияның сайлауалды тұғырнамасымен танысқан қос ауданның өкілдері қандай мәселелер толғандырды? Жиынға қатысып қайтқан арна тілшісі айтып береді. Сайлау алдында облыстың аудандарын аралап, үгіт-насихат жұмыстарын жүргізіп жүрген ақжолдықтар бұл жолы Шыңғырлау мен Теректі аудандарының халқын сөзге тартты. Алдымен партияның сайлау алды тұғырнамасы таныстырылып, кейін халыққа сөз берілді. Ақжол партиясы біздің халқымыздан ұрланған миллиардтарды қайтаруды және барлық жемқорларды жауапкершілікке тартуды талап етеді. Төртінші, бұл мақсаттардың орындалуына тек демократиялық ұстанымдарды дамыту, мықты парламент және билік органдарының қоғамдық есептілігі арқылы қол жеткізуге болады. Шыңғырлау ауданына келген партияның сенімді өкілі аудандағы бизнестің даму қарқынымен танысты және Ақжол партиясына кәсіпкерлікті қолдау бағытындағы атқарылған жұмыстарын айтып берді. Қараңыз, өз ойыңды, өз пікіріңді кімге бересіңдер деп дауысты сізге беріңіз. Біз сізге айтып отырмыз, Ақжол партияға дауыстарыңызды беріңіз деп. Рахмет сізге. Жақсы. Рахмет. Семейлер заман болсын бәрі. Бірінші орында кәсіпкерлердің жұмысын қолдау керек. Себебі олар елдің экономикасының дамуына ықпал ететін бірінші фактор деп жүрген Ақжол партиясына сенім артып отырғандар да көп. Дағдарыс жұмыс орындарының қысқаруына соқтырады ма? Бүгінгі күнде өңірімізде қаншама адам жұмыссыздар қатарын толықтырып отыр. Жұмыссыз жандарға жауапты мекемелер жұмыс тауып беріп жатыр ма? Осы сауалдарға біздің арна тілшілері жауап іздеп көрген болатын. Батыс Қазақстан облысы жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының мәлімдеуінше, жастар жұмыссыздығының соңғы күндері 5%-ға азайғандығын көрсетеді. Ал қандай мамандық иелеріне қоғамда сұраныс төмендеген, жағдайды топшалап көрген Ақбота Болатқызының сюжетінде толығырақ. Батыс Қазақстан облысы жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы мәлімдегенде, қазіргі таңда өңірімізде 3365 адам жұмыссыздар ретінде ресми тіркелген. Бір қызығы, олардың 70%-ын әйелдер қауымы құраса керек. Ал жыл басынан бері 18 бен 29 жас аралығындағы 500-ге жуық жас мекеме арқылы жұмысқа орналасқан екен. Осы ретте сала мамандары жұмыс сұрап жүгінетін жандардың дені 40 жас талқындайтындығын айтады. Жоғарыда аталған ақпарды топшаласақ, жастар жұмыссыздығының көрсеткіші қалыпты дегенге саяды. 2016 жылға келсек, біздің өкілетті органдарға 920 жас адамдар жолығып, соның дейтін 337 жұмысқа орналастырып, соның ішінде 267 уақытша қоғамдық жұмыстарға орналастырылды, 138 адам жастар практикасына жолданды. Өткен жылмен салыстырғанда жұмыссыз жас азаматтардың саны 5%-ға төмен. Ал жастардың жұмысқа орналасуына бірден бір ықпалы зор. Батыс Қазақстан облысы жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығы қазіргі таңда дағдарыс қыспағына ұшырап, бірнеше кәсіпорындардан қысқарған жастардың саны өте көп дегенді айтады. Орталық ашылғаннан бері жұмыс сұрап келгендердің жалпы саны 3500-ге жуық жасты құраса, соңғы 3 айдың ішінде бұл көрсеткіш 265 жасты құрайды. Орталық мамандарының пікірінше, қазіргі уақытта жастардың дені экономист, заңгер сынды мамандықтардың бір-бір иегерлері атанған. Мен өндіріс ошақтарында бұл мамандықтарға сұраныс жоқ көрінеді, бірақ орталық осындай мәселеден шығудың жолын қарастырып келеді. Келі жастардың саны күннен күнге шыны керек артуда. Оған себеп жастар арасында қазіргі таңда кризис деп жатырмыз, көптеген қысқартулар болып жатыр, соған байланысты деп ойлаймын. Жыл басынан осы үш айдың ішінде біздің орталыққа 265 жас жұмыссыздық мәселесін оқыған.
Сомышне жастарын жаңа жұмысқа орналасырсын де, шынгерек бос жұмыс орындар қастапшы. Көбіне келіп жастарымыз жоғары оқуын бітірген, жаңағы заманға сәйкес емес мамандықтар бітірген, былай айтсақ қаржыгер, юрист сияқты мамандықтар. Біздің жұмыс берушілердің жаңа талаптары, олардың бос жұмыс орындары жаңа техникалық бағытта. Көбіне таптырмайтын тапшы мамандықтар, яғни токер, фрезеровщик дейміз, заточник дейміз, сондай секілді мамандықтар бізде қазір жоқ болып тұр шынымен. Я жастар жұмыстығының тағы бір қиындығы, бұрын еңбек етіп көрмеген үлкен өмірге енді қадам басқан жас мамандарға кез келген мекемелердің еңбек өтілін сұрап өткір талап қоюы. Ақбота Болатқызы, Дәурен Сембеев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Тасқала ауданының прокуратурасы еңбек заңнамасының сақталуын бақылауға қатысты жүргізген тексеріс кезінде Тасқаланан жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мен балалар жасөспірімдер спорт мектебі мемлекеттік кәсіпорнының өз қызметкерлеріне уақытылы жалақы бермегенін анықтаған. Мәселен, Тасқаланан жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 2015 жылдың 99 айынан осы жылдың ақпан айына дейін 23 жұмысшыға 805 мыңның үстінде жалақы төлемеген болса, ал балалар жасөспірімдер спорт мектебінің 2016 жылдың қаңтар айында 31 қызметкер 2 миллион 733 мыңның үстінде жалақы берешегі бар анықталды. Бүгінде сала мамандарының араласуымен құқық бұзған аталмыш мекемелер берешектерін толық өтеп отыр. Прокурорлық ақпал ету актілері негізінде жалақы бережаға толық өтеліп, 54 қызметкердің конституциялық құқықтары қорғалды. Кезекті қысқаша жаңалықтар топтамасына берсек. Бүгін Батыс Қазақстан облысының әкімі Нұрлан Ноғаев барлық басқарма басшылары мен жедел іс-қимыл қызметінің мамандарын жинап, су тасқыны маусымын өткеру туралы жиналыс өткізді. Әкім су тасу қаупі мерзімінде барлық жауапты қызметкерлерді жауапкершілікке салғырт салақтық танытпауларын ескертті. Өз кезегінде мұз жару мен көпірлер мен су бөгендерін бақылауға алуда арнайы техникалар мен қажет жағдайда халықты қажетті құралдармен жабдықтауды тапсырды. Бүкіләлемдік бокс кеңесі әйгілі боксшымыз Геннадий Головкиннің Рио-де-Жанейрода өтетін Олимпиада ойындарына қатысуына тыйым салды. Бұл туралы Ring.com спорт порталы хабарлады. Бұндай шектеу BBC-дің топ 15 рейтингіне кіретін боксшылардың барлығына салынып отыр. Әдетте кәсіпқой биік деңгейге көтерілген боксшылар Олимпиада ойындарына қатысу туралы ойланбайды. Сонда да болса, әзірге бұл мәселе айқын емес. Бұл өте қауіпті. BBC тұжырымы өз чемпиондары мен боксшыларына Олимпиада ойындарына қатысуға келісім бермейді деп хабарлайды ұйым өкілдері. Атырау қаласында тоққа түскен баланың қолын дәрігерлер кесіп тастауға мәжбүр болды. 2014 жылдың 19 сәуірі күні жасөспірім қоршалмаған тоқ торабының қасына барамын деп тоққа түсіп жедел ауруханаға жеткізілген болатын. Дәрігерлер баланың өмірін сақтап қалу мақсатында оның қолынан айыруға мәжбүр болды. Қалайда жәбірленушінің ата-анасы Стамбул қаласындағы жетілдірілген медициналық орталыққа хабарласып, балаларын емдетуге орталық 142 600 ақш долларын сұрап отырғандығын мәлімдеді. Істі қараған сот орындары Атырау жарық акционерлік қоғамын айыпты деп тауып, жәбірленушінің пайдасына 17 миллион 549 703 теңге айыппұл өндіруді міндеттеді. Сот пішіне енді деп хабарлайды Атырау қалалық сотының баспасөз хатшысы. Қабаған иттің кесірінен құлағынан айырылған оралдық бүлдіршінге бірнеше ота жасау қажет, бірақ оған ота жасауға ата-анасының отбасылық табысы жетпей отыр. 6 жастағы Настяның құлағын қалпына келтіру үшін Суржиковтар отбасы облыстағы қайырымды жандардан қол ұшын беруін өтінеді. Толығырақ тілші материалында. Бүлдіршін қыздың ата-анасы жұлынған құлақты өзге дене мүшесінен тері алып қалпына келтіруге болады дегенде естігенде қуаныпты. Бірақ Настяның құлағына ресейде пластикалық ота жасау үшін 2 миллион теңгедей қаражат керек екен. Мұндай ақшаны өз күштерімен табу Суржиковтар отбасы үшін мүмкін емес. Сондықтан олар көпшіліктен көмек сұрауда. В двух местах еще открытая рана. Отаны бір күнде жасалмайтын шығар. Күрделі ота жасап, құлағын қалпына келтіреміз деп отыр. Емшара Ресейдің Мәскеу әлде Челябинск қаласындағы отопластика орталығында жасалатын болады. Естеріңізге саламыз, оқыс оқиға ақпан айының аяғында болды. Көше бойында ата-анасының көз алдында қабаған ит Настяның құлағын түбінен жұлып алған болатын. Қазір ол бар уақытын төрт қабырғаға телміріп өткізуде. Қызым собака не откусила ухо. Долго заживает. На свадьбе заживет. Суржиковтар отбасына көмек көрсетемін деушілер болса 8-777-569-71-66 нөміріне қоңырау шалуына болады. Эльмира Рахмешева, Айболат Жағыпар, Александр Гравриев, ТДК 42 телеарнасы.
Батыс Қазақстан облысында адамдардың үстісі жоғалу фактісі жиілеп отыр. Арнамызға Ақжайық ауданы мен Орал қаласынан жоғалған бойжеткендердің отбасылары хабарласып, көмек сұрап отыр. Шаһарымыздың тұрғыны Айнұр Татешова есімді қыз бала 2 наурызда үйінен шыққаннан қайтып оралмаған. Ал Ілбішіндік 27 жасар Алмагүл Жұмашеваның жоғалғанына бір айдан астам уақыт өтіпті. Ішкі істер органына арыз берілгенімен әлі күнге екеуінен де хабар ошар жоқ көрінеді. Толығырақ тілші бейне материалынан білелік. Бұл 24 жасар Айнұр Татешеваның анасы. 2 наурыздан бері көз жасын көл қылып түнде ұйқыдан күндіз күлкіден айрылған. Жар дегенде жалғыз перзенті сол күні үйден шыққаннан телефонын сөндіріп тастапты. Ана жүрек қазір қызының амандығын тілеп дұға қылып жүр. Тіпті түнімен күнімен көше кезіп өз аяғымен іздеуге шыққан кездері де болған екен. 2 март күні де сағат 6-да үйден шығып кетті. Жүрге барам деп. Содан қайтып оралған жоқ. Енді мен ойлап едім, мош күйеуге шығып кетіп. Осы уақытқа дейін бір хабар келеді. Ешқандай хабар жоқ. Телефон сөндірулі. Мен анасымын да күтіп отырмын. Көрген білгендер болса, осылай хабарлассын. Сонда аяқтағы бір отбасы да қазір уайыммен күн өткізуде. Ақжайық ауданының Ілбішін ауылына қарасты Ақжол елді мекенінде тұратын Алмагүл Жұмашеваны үйіндегілер 13 ақпаннан кейін көрмепті. Ешкім көрмеген ауылдан. Біреу болмаса біреу көрсе айту керек қой. Адам көрмеген жан адам айналады. Тапталыс күндіз сағат 10-да жоғалып кетіп тұр. Ілбішіндегі ауыл ғой, шағын ауыл. Алмагүл, өзің көріп отырсаң осында бізге хабарлассын дейміз. Бір хабарын берсін деп. Қайда жүрсің деп бізге дабыл қалса болды. Осы мына тележерді көріп отырсаң бір хабарын бере қойыңызшы. Адам жоғалған сәттен 2 отбасы да полицияға хабар бергендерін айтады. Алайда бұл фактілер бойынша Ішкі істер департаменті мен құқықтық статистика басқармасы қандай да бір ақпарат беруден бас тартып отыр. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпар, Александр Гравриев, ТДК Қырғика, телеарнасы. Құрметті телекөрермен, жаңалықтарымыздың кезегінде жергілікті өңірімізде болған жазатайым жағдайлар мен қылмыстық құқық бұзушылықтардан хабардар қалатын оқыс оқиға айдары. Айдарымыздың тұрақты шолушысы Гүлнұр Беркенова. Гүлнұр, ендеше кезек өзіңде. Рахмет, Эльмира. Құрметті телекөрермендер, сіздермен бірге оқыс оқиғалар айдары. Ағымдағы жылдың 2 айында мүлдем төзбеушілік қағидатын іске асыру бойынша өңіріміздің ішкі істер органдары тарапынан 11356 әкімшілік құқық бұзушылық фактілері анықталды. Өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда бұл 39.7%-ға артып отыр. Атап айтатын болсақ, ұсақ құқық бұзушылық жасағаны үшін 878 құқық бұзушы құрықталса, соның ішінде 138 азамат 10 тәулікке қамауға алынып, 63 азаматтың әрқайсысына 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынған. Салынған айыппұлдардың көлемі 1 000 000 теңгеден астам қаражатты құрап отыр. Учаскелік полиция инспекторларының көмегімен тыныштықты бұзған 348 адам анықталса, алкогольдік ішімдіктерді ішу немесе қоғамдық орындарда мас күйде жүрген 2718 азамат және жекелеген қоғамдық орындарда темекі шегуге тыйым салуды бұзған үшін 1519 азамат және қоғамдық орындарда азаматтарға тиіскен үшін 33 және 2571 жүргізуші автокөлік салонынан қоқыс лақтырып, ортаны ластаған үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды. 15 наурызда облыстық онкологиялық диспансер директорының орынбасары қызметін әрі бас бухгалтер міндетін атқарған Габдулина Жұмаханым Рахымқызына қатысты қаралған қылмыстық іс аяқталып, сот үкім шығарды. Аталмыш азаматша 2015 жылдың маусым айының басында өз қызметкерлеріне медицина қызметкері күніне орай алған сыйақыны тексеруші комиссияға пара беру керек мыс деген желеумен ақша жинауға нұсқау берген және осылайша 690 000 теңге көлеміндегі қаржыны жинап, өз пайдасына жаратқан деп айыпталған болатын. Сонымен қатар айта кетерлік жайт, ол кезде аталмыш комиссия онкодиспансердегі өз жұмысын аяқтап қойған болатын. Данные действия Габдулина были квалифицированы как мошенничество. Габдулинаның аталмыш іс-әрекеттері алаяқтық ретінде есепке алынды. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 190 бабына сәйкес Габдулина айыпты деп танылып, істің барлық жағдайлары ескеріле отырып, мүлкін тәркілеусіз 3 жылға бас бостандығынан айыру жазасы шартты түрдегі 63 баптың қолданылуымен жаза тағайындалған толық мерзімге ақпараттық бақылау орнату тағайындалды.
бұзақылыққа барғандар анықталды. Жуырда наурыздың 10 күні түнде шахарымыздағы қосшауынгер ескерткіші маңында орнатылған Айлав Уральск жазуына қастандық әрекеті жасалған болатын. Жайық жарығы жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тиесілі жарқырап қалаға сән беріп тұратын аталмыш жазудың әріптерін белгісіз біреулер сындырып істен шығарған еді. Тәртіп сақшылары қабылдаған жедел шаралар барысында сол аумақта орнатылған бейне бақылау камералары арқылы бұзақылыққа барған үш жігіт анықталды. Тергеу барысында олардың 1995 және 1996 жылы туылған Орал қаласының тұрғындары екені анықталды. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 202 бабы 1 бөліміне сәйкес қылмыстық іс қозғалды. Естеріңізге сала кетсек, аталмыш бапта көрсетілгендей, айтарлықтай залал келтіріп, бөтеннің мүлкін қасақана жою немесе бүлдіру 2000 айлық есептік көрсеткішке дейінгі мөлшерде айыппұл салуға, не сол мөлшерде түзету жұмыстарына, не 2 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан шектеуге, не сол мерзімге бас бостандығынан айыру сынды жауапкершілікке тарту қарастырылған. Қазіргі таңда ішкі істер басқармасының Абай полиция бөлімі тергеу амалдарын жүргізуде. Құрметті телекөрермендер, бізге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Айдарымыздың соңында өздеріңізге айтарымыз, айтып келмейтін апаттар мен айналаңыздағы алаяқтардан абай болып жүріңіздер. Эльмира, кезек өзіңде. Рахмет, Гүлнұр. Құрметті телекөрермендер, біз жаңалықтарымызды одан әрмен қарай жалғастырамыз. Орал қаласының көптеген аудандары ауа райының қолайсыздығынан электр жарығынан ажырап қалды. Түні бойы соққан қатты жел жергілікті электр сымдарын үзіп жұртшылықты жарықтан айырды. Жарықсыз қалғандардың ішінде жеке нысандарды айтпағанда мемлекеттік маңызды нысандар да бар. Мысалы, шаһарымыздағы 280 орынды балабақша электр қуатының ажырауынан таңғы ас дайындау мен ғимаратты жылыту мүмкін болмағандықтан балалар бір күн үйде өткізуге мәжбүр болды. Толығырақ тілші бейнематериалында. Біртінде ойтқы соққан ақ боран қара жерді қайтадан ақ мамыққа ұрады. Орталық көшелер бойында қазір қар тазалау қарбаласы қайта басталған. Көктемгі жұмыстарға дайындалған коммуналдықтар қолдарына қайта күрек алып, техникаларын сапқа шығаруға мәжбір болды. Уже было тепло, мы уже күн жылынып көктемге дайындалып жатырған едік. Суды сорғызып болдық. Аяқ астынан күннің қайта күрт суытпасы бар ма? Біз құм себетін көліктерімізді су сорғыға ауыстырып үлгеріп едік. Мінекей боран қатты болып жұмыс қайта жанданып жатыр. Біздер қазіргі кезде автокөліктердің, соның ішінде қоғамдық көліктердің жүретін жолдарына басымдық беріп қарды тазалауға кірістік. Алда көктайғақ орын алуы да мүмкін. Оған да дайындықты пысықтап жатырмыз. Тұрғындар қатты соққан жел мен боран салдарынан жылусыз және жарықсыз қалып отыр. Мамандардың айтуынша, бірнеше ауданда апатты жағдай тіркеліпті. На линии повреждений бригады сейчас работают. Первое отключение началось вчера еще вечером. Кеше кешкі бестер шамасында Борлытау ауданында жарық айрылды деген хабар келіп түсті. Содан біздің жасағымыз оқиға орнына аттанды. Түні бойы қараңғы болғандықтан және қатты желдің салдарынан ақауды таба алмады. Қазіргі кезде де апатты ауыздықтау жұмыстары жүріп жатыр. Борлытау, Деркөл, Зашаған, Қарттар үйі аудандарында да тұрғындар электр жарығынсыз қалған. Свет деген кеше сөніп қалды, кеше күндіз сөнді свет. Сосын білмеймін, 3 сағат па, 4 сағат па күндіз болған жоқ, содан кейін берді. Кешкіліктен нешеде сөнгенін білмеймін, әйтеуір түнде бізде сағат 11-де келгенде свет болған жоқ. Таңертең болған жоқ, мен қазір балнистен келе жатырмын. Бұдан өзге Жашағандағы 280 орындық болашақ балабақшасы жарықтың жоқтығынан бүгін таңмен бүлдіршіндерді қабылдай алмапты. Кешегі ауа райына байланысты бүгінгі таңғы 8-де балаларды қабылдаған кезде 40-шы балабақшада жылу, сосын жарық айырылып қалуына байланысты балаларды бүгін балабақшаға қабылдай алмадық. Енді қазіргі уақытта барлық жұмыстар жүргізілуде. Ол балабақшаның жылту жүйесі де осы электр қуатына байланысты жасайды. Сол себептен енді әрбір бөлменің өзін температуралық режимі төмендеуіне байланысты балаларды және тамақты дайындауға қиындық туғызғандықтан балаларды қабылдай алмадық балабақшаға. Қазіргі кезде балабақшадағы және қаланың біраз бөлігінде тіркелген апаттар ауыздықталып, тұрғындар жарыққа қосыла бастады. Ал кей аудандарда жұмыс әлі де жалғасуда. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпар, Александр Гравриев, ТДК 42, телеарнасы.
Сәуір аяғының аяғында атап өтілетін Пасха мерекесіне дейін барша христиандықтарды ауыз бекітіп жатыр. 14 наурыз бен 30 сәуір аралығында шіркеулерде оқылатын дұғалар мен шіркеуге келуші православтықтар көбейеді. Мұны христиандар ұлы ауыз бекіту уақыты деп атайды. Себебі жыл ішіндегі ең басты ауыз бекіту мерзімі осы 40 күн деп есептеледі. Осы уақыт ішінде христиандар майлы тамақтардан бас тартып, тек жеміс-жидектер мен сусындар ғана ішеді. Бұдан өзге адамдарға жақсылық жасап, қайырымдылық шараларымен де айналысуы міндеттеледі. Понедельник, среда, пятница сухоедение. Дүйсенбі жұма күндері жеңіл-желпі тамақтарды жеуге рұқсат. Тағамды майға қурмай, майсыз жеу қажет. Ет жеуге тыйым салынады, бұдан өзге дұға оқу керек. Егер дұға оқымай, тек ауыз бекітетін болса, бұл диета болады. Сондықтан дұға оқып, құлшылық қылу керек. Бұл адам ағзасы мен денесіне өте пайдалы. Көктем мезгілінің басты нышаны әз наурыз мерекесі күндері оралдықтар назарына ауқымы кең концерттік бағдарламалар өткізіледі деп күтілуде. Ал Наурыз мерекесіне арналған іс-шаралардың барлығы ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына негізделіп отыр. Наурыз мерекесіне күтілетін шаралар төңірегінде Ақбота Болатқызы баяндайды. Батыс Қазақстан облысы мәдениет мұрағаттар және құжаттама басқармасының өткізілетін шаралар жоспарына сай ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесі қарсаңында Жұбан Молдағалиев атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапханасында «Қош келден төрлет Наурыз», «Бақ берекем, құт берекем, әз Наурыз» атты кітап көрмелері ұйымдастырылса, облыстық мұражай мен зағип және нашар көретін азаматтарға арналған арнаулы кітапханада көпшілікті таңдантуға аянып қалмайды деп күтіледі. Қадыр Мырза Әлі атындағы облыстық мәдениет және өнер орталығы ұлыстың ұлы күніне арналған «Қош келдің әз Наурыз» атты мерекелік бағдарлама ұсынады. Облыстық жастар шығармашылық орталығы Наурыз мейрамына «Бақ берекем, құт мерекем, әз Наурыз» атты мерекелік концертін облыстық камерлық оркестр «Наурыз, көктем, ару» атты мерекелік концерт бағдарламасын көрермен назарына ұсынады. Брифингте сөз алғандар атап өткенде басты мереке 22 наурыз әз наурыз күні аспан көгінде өлеген әнде күмбірлеген күйде шертілмек. Александр Гарев көшесімен бойлай 25 киіз үй тігіліп, тойдуманның шаттығы достық даңғылы бойымен Темір Масин көшесіне дейін жалғасады деп күтілуде. Қазғатар тізіліп, тігілер киіз үйлердің барлығы қала халқы үшін есіктерін айқара ашып, жеке кәсіпкерлер ұсынған ұлттық тағамдарда көпшілікке тегін таратылмақ. Ал наурыз думан атауындағы мерекелік бағдарламалар аясында 9 тақырыптағы театр ландырылған көрініс думан көркін айшықтай түспек. Бұл істердің барлығына жергілікті бюджеттен 4 миллион теңгеге жуық қаражат бөлінген екен. Өздеріңізге белгілі, қаламызда 100-ге жуық ірілі-кішілі іс-шаралар өтеді. Соның ішінде ең үлкен салтанатты іс-шарамыз мына концерттік қойылым мен театрландырылған қойылым мен осы сағат 11-де өткізіледі. Енді жалпы Наурыз думан мерекесі өзі 9 театрландырылған музыкалық хореографиялық көріністен тұратын болады. Бұл бірінші көрініс табиғаттың оянуы, екінші көрініс ұлыс ізеттілігі, құт береке, жаворенке деп аталады, өнер керуені, бірлігіміз жарасын, жаса дәстүрлі Наурыз, тәуелсіздік ұлы терегіміз және мерекелік Наурыз думан. Өздеріңіз көріп отқандай, жалпы биылғы іс-шаралардың негізгі шара Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 25 жылдығы мен мәңгілік ел идеясы аясында өткізілетін болады. Наурыз мерекесін ұйымдастырушылар қала тұрғындары назарына 19 мен 20 наурыз күндері сағат 15:00-ден 18:00-ге дейін абай алаңы жабылып дайындық шаралары жүргізілетіндігін ескертеді. Ал наурыз айының 21 мен 22 күндері таңғы сағат 10-нан Александр Карев көшесі мен достық даңғылын бойлай Темір Масин көшелері жабылады деп жоспарлануда. Ақбота Болатқызы, Дәурен Сембеев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Құрметті телекөрермен, жаңалықтар топтамасынан соң дәстүрлі шындық пен бет-бе-бет бағдарламасы эфирге шығады. Бүгінгі бағдарламамыздың қонағы Батыс Қазақстан облысы сайлау комиссиясының төрағасы Қапақов Ғайса Хамидоллаұлы болады. Алдағы сайлауға қатысты қояр сауалдарыңыз болса, 2690-77 телефонына хабарласуларыңызға болады. Құрметті телекөрермен, осымен бүгінгі күннің қорытынды жаңалықтары тәмамдалды. Қадірменді ағайын, қайтар әңгімем салмақты, ұрпағымыз сауатты болғай. Келесі кездескенше сау, аман болайық. Ауа райының демеушісі Абадан мейрамханасы. Банкет залы 300 адамға және 40-20 адамға арналған 2 VIP залы бар. Абадан мейрамханасы, Сырымдатов көшесі 53, телефон 25-68-55. Он
27 наурызға арналған ауарайы болжама. Орал қаласында минус 4, 1 градус. Ақтауда минус 6, минус 1. Ақтөбеде 8, 1 градус 0-ден төмен. Атырауда минус 3, 4 градус. Көкшетауда минус 15, минус 3. Қостанайда минус 14, минус 6 градусқа дейін сынап бағанасы төмендейді. Қызылордада 0, плюс 5. Павлодарда минус 1, плюс 5. Петропавлда минус 20, минус 6 градус. Талдықорған қаласында минус 1, плюс 10. Тараз қаласында плюс 5, плюс 10-ға дейін күн жылынады. Өскеменде плюс 4, плюс 6 градус. Қарағандыда минус 4, 0 градус. Шымкентте плюс 5, плюс 7 градус жылы болмақ. Алматыда сынап бағанасы плюс 5, плюс 10-ды көрсетеді. Ал елордамыз Астанада минус 4, 0 градус.